Керемет хабар! Осы хабарламаның астына бір емес ондаған лайк бассаңыз, оған тұрарлық. Жедел хабарландыру: барша бұл жаңалықтан хабардар болсын. Бұл жаңалық үшін бір емес, мыңдаған лайк бассаңыз арзиды. Толық ақпаратқа ие болу үшін видеоролигімізді соңына дейін қараңыз. Сәлеметсіздер ме, қымбат көрермен! Біздің арнамызға қош келдіңіз! Елімізде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видеомыз астына бір дана лайк және жазылу түймелерін басыңыз. Қолдарыңыз Кабатулланың қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсы жеткізуді жалғастырамыз. Ендеше, біз бастадық. 1 қаңтардан бастап балаларға Ұлттық қордан қаражат төленеді. Ұлттық қордың жылдық инвестициялық кірісінің 50%-ы балалар 18 жасқа толғанға дейін олардың арнайы жинақ шоттарына аударылады. Бұл қаражатқа олар болашақта тұрғын үй жағдайын жақсартып немесе білім ала алады, деп Парламент Мәжілісінің баспасөз қызметіне сілтеме жасап хабарлайды ЛКЗ ақпарат агенттігі. Видеоролигімізге пайдалы болған болса, достарыңызға жіберуді және де лайк басуды ұмытпаңыз, қымбат көрермен. Себебі жақсылықты тарату оны жасаумен тең. Сау сәлеметте болыңыздар!